Шымкент халық саны жағынан қарқынды өсіп жатқан қала санатында. Ал шаһарды заманауи білім орталығына айналдыру уақыт талабы болса, алдағы 5 жылдық кезеңде мегаполисте апатты 3 ауысымды мектептер мәселесі түпкілікті шешілмек. Осыған орай Нұр Отан партиясының қалалық филиалы жанындағы білім және ғылымды дамыту жөніндегі кеңес отырысында инклюзивті білім беруге жағдай жасау жөніндегі мәселелер кеңінен талқыланды. Биылғы жаңа оқу жылында Шымкент қаласында 20 мектеп іске қосылса, жыл соңына дейін тағы 4 мектептің құрылысы аяқталып, оқушыларды қабылдайды. Білім беру ұйымдарының құрылыс қарқынын арттыруда мемлекеттік жекеменшік әріптестік оң нәтижесін беруде. Бүгінгі Нұр Отан партиясының қалалық филиалы өткізген кеңес отырысының күн тәртібінде инклюзияны қолдау кабинеттеріне қаражат бөлу және мектеп оқушыларының жан басына қаржыландыру туралы мәселелер қаралды. Жалпы 2020 жылы Нұр Отан партиясының сайлау алды бағдарламасында үш ауысымды мектепте проблемасы жою мәселе қойылған болатын. Дәл қазіргі кезде Шымкент қаласында 14-тен 9-ға түсіп отыр. Ал 2023 жылы үш ауысымды мектептер мәселесі толық шешіледі деген мақсат қойылып отыр. Және Шымкент қаласында қазір күннен күнге демографиялық жағдайдың өсуіне байланысты, бірақ мектеп проблемалары да туындауы мүмкін. Бірақ бұл мәселенің барлығы кешегі жақында ғана өткен мемлекет басшысының жолдауында мектептер салу мәселесі қаралған болатын. Осыған сәйкес бұл мектептер проблемасы одан әрі шешіліп, жекеменшік әріптестік негізінде жан басына қаржыландырумен көп мектептер әлі де пайдалануға беріледі деген үміттеміз. Қазіргі таңда көпшіліктің назарын аударып отырған мәселе балалардың жеке сұраныстары мен ерекшеліктеріне ортаның, отбасының қатысуымен білім беру үрдісіне толық қосуды қарастыратын инклюзияны қолдау күшейіп келеді. Айта кетейік, бүгінде шаһардағы нөмірі 12-ші, 19-ші, 37-ші мектептерге әдістемелік сүйемелдеуге қаражат бөлінуі керек ақ. Жиын барысында білім басқармасының басшысы Жанат Тажиева Шымкент қаласындағы жалпы саны 80 мектепте инклюзивті білім беретін атап өтті. Бұған дейін осыдан 5 жыл бұрын бізде Шымкент қаласында не бары 4-5 қана мектепте арнайы инклюзивті сыныптар болатын болса, бүгінгі күні 6 мектепте 55 арнайы сынып ашылып, 80 мектеп инклюзивті білім беру жүйесіне көшті. Яғни барлық білім беру ұйымдарында инклюзивті білім беру деңгейіне көптен көп көңіл бөлініп отыр. Жалпы осындай арнайы инклюзивті білім беруді қажет ететін баламыздың саны 9246-ны құрап отыр. Осы инклюзияны қолдау кабинеттеріне әдістемелік сүйемелдеуге қажет қаражат бөлуін қарастыру туралы тапсырма берілген болатын. Осы бағытта болашақ корпоративтік қорының басшылығымен Шымкент қаласындағы 12-ші, 19-ші, 37-ші жалпы білім беретін мектептердің инклюзивті қолдау кабинеттерін ашылған болатын. Кабинеттерге бүгінгі таңда методикалық көмек көрсету үшін 1,458,000 теңге қаржы қаралды. Бұл қаржы осы қазан айынан бастап отырғызылады, қаржысы қаралып есептелінді бұл жұмыстар бойынша. Бұл проблема толығымен шешілді, осы Нұр Отан партиясының атына арнайы қызметтік хатпен жолданды. Он негізгі басымдықтан тұратын қалалық сайлауалды бағдарламаларды іске асырудың жол картасын орындау әрқашан партия филиалының басты назарында. Басқарма басшысының айтуынша, қаладағы білім мекемелеріне жан басына қаржыландыру жүйесі бойынша жұмыстар атқарылуда. Енді бұл бағдарламаға бәсекелестік пен мектеп және оқу бағдарламасының сапасын арттыруға бағытталған болып отыр. Жан басына қаржыландыру жүйесінде әр баланың басына тиісті қаржылай жеке меншік мемлекетке қарамай қаржы бөлінеді. Тек қана жеке меншік мектептерде мысал үшін 1 мен 4-ші кластың балаларына 380 миллион теңге, 1000 теңге жылына, әр баланың басына 5 мен 9-ші кластың арасында 560 мың теңге, 10 мен 11-ші сыныптың арасында 630 мың теңгеден 1 жылға қаржы қаралып отыр. Алайда бүгінгі таңда осы бөлінген жан басына қаржыландыру жүйесінің нәтижесінде біздерде қандай жақсы жетістіктерге ие болып отырмыз. Бірінші кезекте бұл бөлінген қаражаттың есебінен мектеп қызметкерлерінің еңбекақысын төлеу мүмкіндігіне ие болдық. Одан бөлек жалпы мұғалімдердің іштерінде материалдық базаны нығайтуға үлкен мүмкіндік болды. Биыл бірінші рет осы мектептерде физика, химия, биология кабинеттерін 263 кабинетпен қамтамасыз еттік. Мысал үшін атап айтатын болсақ, 85 физика кабинетін, 90 химия кабинетін, 86 биология кабинетін, 19 STEM кабинетін, 46 робототехника кабинетін, одан бөлек мектептердің турникеттерінің қаржысы толығымен осы жан басына қаржыландырудан шығарып отырмыз артығынан. Одан бөлек интерактивті панель 187 мектепке интерактивті панельдер алдық. Биылғы жылы бірінші
жет. Бұл да осы жан басына қаржыландыру жүйесіне өткеніміздің арқасында қалған ақшаларымыздың есебіне материалдық базаға тиісті деңгейде мүмкіндік алып отырмыз. Шымкент білім саласына инвестиция тарту бойынша республикада көш бастап тұр. Миллионды тұрғыны бар қаланың мектептерінде 300 мыңнан астам оқушы бар. Мектептердің жетіспеушілігі мәселесін шешуде қаланың іскерлік ортасы білім саласын жетілдіруге үлес қосуда. Осылайша алдағы 2023 жылы жекеменшік мектептер есебінен 3 ауысымда оқытатын білім ұяларының мәселесі толық шешілмек. Салтанат Рысенбек, Нұрқанат Жарылқап, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.